Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Қалада тамыздың 2-сінен 3-іне қараған түні 20 жастағы жігіт оққа ұшты. Қылмыс орталықтағы букмекерлік кеңселердің бірінде жасалған. Облыстық ішкі істер департаменті адам өлтіру бабымен қылмыстық іс қозғаған. Алтынай Сағындықова жалғастырады. Қылмыс жасалған шағын букмекерлік кеңсе қала орталығында орналасқан. Есік терезесі тас жабық, қара құлып кеше мен бүгін ашылмады. Мұнда тамыздың 2-сінен 3-іне қараған түні 20 жастағы жас жігіт оққа ұшты. Оны 3 рет атқан облыстық жедел және шұғыл медициналық көмек бекеті бас дәрігерінің орынбасары Дастан Неталиеваның айтуынша, белгісіз адамдар көмек сұрап түнгі сағат 3-тен 36 минут кеткенде телефон шалған. Жедел жәрдем сағат таңғы 4-ке 15 минут қалғанда жетті. Дәрігерлер барған кезде азиат нәсілді жігіт диванда сұлық жатқан. 20 жастағы жігіт букмекерлік кеңседе күзетші болып жұмыс жасайтын досына барғанда оққа ұшқан. Үш жерден жүрек тұсына оқ жарақатын алған ол, сол жерде жан тапсырған. Ал букмекерлік кеңсе жанындағы кафе әкімшісінің сөзінше, қаза тапқан букмекерлік кеңсенің күзетшісі түн ортасында оның жұмыс орнына 2 адам келген. Полиция біздің бейнебақылау камерадан жазбаны алды. Онда 2 адамның букмекерлік кеңсеге кіріп, кейін қашып кеткендері көрінеді, дейді ол. Түн қараңғысында камераға басқа сезікті ештеңе де түспеген. Ал Олимп кеңсесі күні-түні демалсыз жұмыс істегенмен, мұнда бейнебақылау камерасы жоқ. Бұл оқиға туралы облыстық ішкі істер департаменті прокуратураға сілтеп ақпарат таратпай отыр. Ал прокурорлар құқық қорғаушылардың бұқаралық ақпарат құралдарына мәлімет беруіне шектеу қоймаған. Белгілі болғаны, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің кісі өлтіру бабымен іс қозғалды. Алтынай Сағындықова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Шілденің 1 мен 30 аралығында облыста браконьер шұғыл алдын алу шарасы өтті. Тәртіп сақшылары бір айда 101 құқық бұзушыны жауапкершілікке тартқан. Оның жартысынан көбі заңсыз балық аулағандар. 800 мың теңгеге жуық әкімшілік айыппұл салынды. Әсел Сәлімова толықтырады. Шілденің 1 мен 30 аралығында облыстың тәртіп сақшылары браконьер шұғыл алдын алу шарасын өткізді. Құқық қорғаушылар бір айда 101 құқық бұзушыны жауапкершілікке тартты. Мәртөк ауданына қарасты Жайсаң ауылының 33 жастағы тұрғыны рұқсатсыз тал кескен. Одан 84 түп оталған ағаш тәркіленді. Сондай-ақ Әйтеке би ауданынан 130 шақырым қашықтықта заңсыз аң аулаумен айналысқан Басқұдық ауылының 2 тұрғыны ұсталды. Браконьерлер мінген Урал мотоциклінен аң аулайтын мылтық, күйіктің тұтас еті мен бірнеше мүйіз тәркіленді. Әйтеке би ауданында арнайы іс-шаралар өткізу барысында ауыл ішінде аталған ауылдың тұрғындары тоқтатылып, аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 337-ші бап 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс жауап бар. Қазіргі таңда сот тергеу амалдары жүрді. Браконьерлер шұғыл алдын алу шарасы бойынша анықталған құқық бұзушылықтардың жартысынан көбі заңсыз балық аулау дерегі бойынша, ал аң аулағандар саны 40-тан асады. 91 құқық бұзушылық бойынша 800 мың теңгеге жуық әкімшілік айыппұл салынып, 7 қылмыстық іс қозғалды. Құқық бұзушылардан 1 километрден астам аулар тәркіленді, 104 сайға мүйіздері және 20 килограммдан астам заңсыз балық аулаған балық тәркіленді. Сонымен қатар 4 кубометр ағаш, заңсыз дайындалған ағаш тәркіленді. 7 қылмыстық іс қозғалды. Әсел Салимова, Алексей Уразов, Тәулік. Жазғы демалыс басталғалы өңірімізде түнгі уақытта ата-аналарының қарауынсыз жүрген жасөспірімдерді анықтау жұмыстары жүргізілді. Соңғы 2 аптада облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері 188 әкімшілік құқық бұзушылықты тіркеді. Түнгі ойын-сауық орындарында жүрген 5 жасөспірім анықталды. Ал облыстық кәмелеттік жасқа толмағандарды бейімдеу орталығына 11 қорғансыз жасөспірім орналастырылған. За продажу табачных изделий у нас выявлено 5 фактов. Түнгі рейд кезінде жасөспірімдерге темекі өнімдерін сатуға қатысты 5 дерек анықталды. Және 5 жасөспірім түнгі мезгілде ойын-сауық орталықтарында жүрген. Бұл заңсыздықтар үшін дүкен және ойын-сауық орталықтарының иелері әкімшілік жауапқа тартылады. Облыстық кәмелеттік жасқа толмағандарды бейімдеу орталығына 10-нан астам жасөспірім орналастырылды. Олардың көбі ауылдан қалаға өз беттерімен келген балалар мен жасөспірімдер. Оларды орталықтан тек ата-аналары ғана алып кете алады.
Хабарын жалғастырамыз. Қалалық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығы мүмкіндігі шектеулі тұрғындардың тасымалын 10 жыл бойы ұйымдастырып келеді. Алайда инватакси тапшы. Мүмкіндігі шектеулі ақтөбеліктердің еңбекке араласып, қоғамдық өмірде белсенділік танытуы олардың тасымалымен айналысатын арнайы көліктерге деген қажеттілікті туғызып отыр. Жолынан қалмас үшін бұл азаматтар инватаксиге бір күн бұрын тапсырыс беруге мәжбүр. Қалалық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығы мүмкіндігі шектеулі ақтөбеліктерді тасымалдау қызметін осыдан 10 жыл бұрын бастады. Әйтсе де жұмыс басты мүгедек жандарды діттеген жеріне жеткізіп қана қоймай, күтіп, кейінгі бағытпен тасымалдайтын инватакси қызметі кей кездері тапсырыс қабылдап үлгермей жатады. Бұл қолайсыздық бірінші кезекте инватаксидің тапшылығына байланысты, дейді диспетчер Марал Нұралина. Транспортные услуги инватакси предоставляются нашей организацией Центром поддержки парализованных граждан с 2005 года. Біздің орталықтың инватаксиі 2005 жылдан бері қызмет көрсетіп келеді. 2012 жылы мемлекеттік қолдауға ие болды. Өздігінен жүріп тұра алмайтын балаларды және арбаға таңылған тұрғындарды тасымалдаймыз. Таксистеріміздің барлық шақыртуды қамтып үлгеруі мүмкін емес. Инватаксиге бір күн бұрын тапсырыс берген дұрыс. Бұл аздаған мәселенің туындағаны бұрынғы мәселелердің шешіле бастағанын көрсетсе керек, дейді диспетчер. Айтуынша, бұған мүмкіндігі шектеулі жандардың белсенді өмір сүре бастауы, өздеріне қолайлы жұмыстарға орналасуы да себеп. Ал ата-аналары туа бітті сал ауруына шалдыққан балаларын түрлі емдік курстарға тасиды. Олардан тапсырыс жиі түседі. Тапсырысы бойынша уақытылы қызмет көрсету үшін қалаға кемінде 10 арнайы көлік қажет. 24-36-39 бір күн бұрын звандап, заказ беруге болады. Бүгінгі таңда орталыққа балансында 4 арнайы көлік бар. Олардың екеуі жеңіл, ал қалған екеуі арбаға таңылғандарды гидравликалық механизм арқылы көтеріп мінгізетін көліктер. Кейінгі бағытты қоспағанда күніне 8 шақырту түсет. Инватакси күн сайын таңғы 8-ден кешкі 7-ге дейін қызмет көрсетеді. Қызмет тегін. Тек мүгедектікті куәландыратын құжат болса болғаны. Мейірлан Алтынбек, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Елімізде мүгедек бала тәрбиелеп отырған ата-аналарға психологиялық көмек онлайн жүйесі арқылы көрсетілетін болады. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі енгізген жаңа жүйе 14-11 бірыңғай қысқа нөміріне хабарласу немесе ғаламторда скайп арқылы жүзеге асырылады. Медицина мамандарынан кеңес алу үшін де азаматтар осы 14-11 қысқа нөміріне қоңырау шалып кезекке тұра алады. Ол үшін интернетпенен 14-11 деген номерге мүгедектер ата-аналар хабарласып, өзіне қажетті туындаған сұрақтарына жауап ала алады. Бұл өте тиімді деп ойлаймыз. Сонымен қатар бұл тегін, кез келген уақытта осы телефонмен хабарласуға болады. Кеңес Нокин даңғылы мен Жанқожа Батыр көшесінің қиылысында жолды қайта жасақтау жұмысы ертең толығымен аяқталады. Бұл жөнінде КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Владимир Жигулев мәліметті. Құрылыс жұмыстары биыл мамыр айында басталған болатын. 4 жолақты жолға қос қабатта асфальт төселіп, жиектастары ауыстырылды. Қала бюджетінен 240 миллион теңге жұмсалған. Қазірдің өзінде бұл бөлікте көлік қозғалысына еш кедергі жоқ. Тамыздың 3-ші жексенбісі біздің елде спорт күні. Атаулы датаға орай қалада ауқымды спорттық шаралар ұйымдастырылмақ. Халықтық фитнес күні, воркауттан ашық қала чемпионаты және көшелер энергиясы атты акциялар туралы бүгін қалалық дене тәрбиесі және спорт бөлімінің мамандары айтып берді. 15-ші күні осы қалада 12-ші шағын ауданда жаңадан салынған скверде воркауттан қала чемпионатын өткізбекшіміз. Бұл жалпы воркаут қаладағы мына жастарды, жасөспірім балдардың бәрін жаппай бұқаралық спорттық шараға тарту болып табылады. Және осы Ақтөбе қаласының диетика және спорт бөлімі Мәулен сауықтыру кешенімен және Ритика спорт клубымен бірлесе отырып халықтық жаңа фитнес күні дейді. Сондай акция өткізбекшіміз. Бұл акцияның ерекшелігі мына Ритика спорт клубында 8-15 тамыз күндері барлық спорттық нелердің бәрі тегін болады қала тұрғындарына. Бұдан бөлек 30 тамызда Тұңғыш президент атындағы орталық саябақта қала кәсіпорындары арасында жеңіл атлетикадан 2-ден эстафетасы өтеді. Желаяқтар 8 шақырымға жүгіреді.
Кешке ақтөбеліктер қол күші спорты түрлерінен сынға түседі. Көшелер энергиясы атты жарыста гір көтеру, қол күресі, зіл темірді бағындырудан мықтылар анықталады. Спорт айлығы 20 қыркүйекте аяқталады. Сол күні тұрғындар арасында алтын күз жартылай марафоны өтеді. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай, осы және өзге де ақпараттарымызды Рика ТВ кезе сайтынан біле аласыздар. Амандықта көріскенше.